How's it going, guys? My name is Teacher Мәке. Сіздермен арнада және бүгінгі сабағымыз практикаға арналады. Яғни ең үлкен қиыншылық тіл үйреніп жүрген кісілердің ол практиканың жетіспеуі. Сол үшін осы проблема туралы ойлап, осындай бір практикаға арналған бір видео, осы бірінші видео және басқа да көп видеолар шығарамын деген ойдамын, практикаға арналған. Бұл жерде қалай практика болады сіздерге? Мен сіздерге қазақшасын айтам, содан кейін біраз уақыт берем, 1-2 секунд. Сіздер соны ойланып, сол жаңағы қазақша айтқан сөйлемді ағылшынша айтуға тырысып көресіздер, жарай ма? Бұл өте пайдалы методика, себебі сіз егер дұрыс аударып тұрсаңыз, онда сіз сол сөйлемді, қазақша айтқан сөйлемді ағылшын тілінде қай жерде болсын айта бересіздер. Ойыңыз қазақша болып тұрса, соны ағылшыншаға жеткізе аласыз. Тағы не айту керек? Егерде сіз бұл видеода қателеріңіз болса, мысалы сіз былайша аудардыңыз, ал мен сізге дұрысын көрсеттім, сізде қате бар. Келесі видеоларға бармаңыз, осы видеоны бірнеше рет көре беріңіз. Яғни бұл жерде көруде міндет емес. Бұны үйіңізге, машинада, далада жүріп бара жатсаңыз, карантин біткенсін, қойып қоясыз да, тыңдап бара жатасыз. Мен сіздерге қазақшасын айтам. Содан кейін сіздер оның ағылшыншасын айтасыздар. Сонда бұл жерде міндетті көру емес, аудио ретінде тыңдай берсеңіз болады. Әбден дұрыс болған соң, бәрін жаттап алған соң, қатесіз қоя алатын болсаңыз, келесі видеоға барыңыз, солай. Егерде бұл жерде мен қазір present simple, яғни осы шақтағы уақытқа қараймын. Бұны сіз түсінбесеңіздер, мені алдыңғы 3-ші және 4-ші видеоларымды көріп кетіңіздер. Сол жерде теория бар. Сол теорияны оқып, осы жерге қайтадан келесіз, егер түсінбей жатсаңыз. Ол жаңағы видеолардың ссылкасы мына комментарияда осы видеоның астына қалдырып кетем. Тағы нені? Бүгін біз сіздерге to be етістігімен бастаймыз. To be етістігі, яғни бізде present simple бар. Бисмиллахімізбен бастайық. Сонда present simple бар. Present simple'ды біз әрекет бар және әрекет жоқ дегенге бөлеміз. Бұны сіз 3-ші және 4-ші сабақтарымызда көрсеңіз болады. No action. No action деген әрекет жоқ. Және no action'да осы бұл етістігі ғана болады. Басқа етістіктер жоқ. Сонда тек қана am, is, are болады. Сонда present simple'да no action'да am, is, are болады. Бүгін тек қана осылармен жұмыс жасаймыз. Ұмытпаңыздар, am, is, are бар жерде, present simple'да әрекет жоқ жерде басқа етістіктер жоқ. Бұны осы қазір түсінбесеңіз, осыны жазып алыңыз. Алдындағы айтып кеткендей видеоны көріңіз. Енді жаңағы нелерімізді, аудармаларыңызды ағылшын тіліне дауыстап айтуға тырысыңыздар, дауыстап. Сонда мүмкіндік болса дауыстап айтыңыздар. Егерде бұл видео пайдалы болса, міндетті түрде маған жазыңыздар. Пайдалы болмаса да жазыңыздар. Қателіктеріңізді айтыңыздар, қалай түсінбеген жерлеріңізді айтыңыздар, менімен бөлісіңіздер. Себебі бұл жерде менің мақсатым максимально пайдалы болғаны. Сол кезде сіз түсінбесеңіз, бір нәрсені түсінбей қалсаңыз, маған комментарияда жазып кетіңіз. Мен сіздерге, себебі сізде сұрақ болса, басқа адамдарда да сұрақ болады. Сол үшін маған міндетті түрде өз прогресстарыңыз туралы маған міндетті түрде айтып отырыңыздар. Және ұнап жатса, әрине лайк жазылыңыздар каналымызға, және басқа қандастарымызға осы каналға жазылуға ұсыныңыздар. Әр қазағым жалғызым деген ұранмен осыны ниеттеп те жасап отырмыз. Сол бастайық. Бүгінгі күні
болымды сөйлемдерден бастаймыз және болымсыз. Қалай ағылшын тілінде мен бақытты дегенді қалай айтамыз? Мен бақыттымын. Мен бақыттымын. Мен бақыттымын. Дұрысы, I am happy. I am happy. Мен бақыттымын. I am happy. Мен бақыттымын. I am happy. I am happy. I деген мен, am етістік. Әрқашанда I мен жүреді. Осыны ұмытпаңыздар, жазып алыңыз. Happy бұл жерде сын есім, яғни adjective. M'нан кейін, эмизардан кейінгі бәр сөздер бүгін adjectives'тар болады. Тек қана сын есімдер ғана болады. Шеке ме? I am happy. Енді осыны болымсыз сөйлемге ауыстырайық. Мен бақытты емеспін. Мен бақытты емеспін. Қалай айтасыздар? Мен бақытты емеспін. Мен бақытты емеспін. Сонда I am not happy болады. I am not happy. Сонда not деген емес деген. I am not happy. Мен бақытты емеспін. Сонда not ол емес. I am not happy. I am not happy. I am not happy. Енді сұраққа барайық. Мен бақыттым ба? Мен бақыттым ба? Ағылшын тілінде сұрақ қойғанда осы эмизармен болымды сөзде қараңыз, am екінші орында тұр, яғни бастауыштан кейін, бастауыш I ғой. Ал сұрақ болғанда am етістік, болу етістік, бұл жерде am бірінші орынға келе тұрады. Сонда мен бақыттымын ба? Am I happy? Мен бақыттымын ба? Am I happy? Мен бақыттымын ба? Оның қарны ашты, әйел. Оның қарны ашты. Әйел адам туралы айтып жатырмыз. Айтып көріңіздер. Оның қарны ашты. Оның қарны ашты. Әйел адам. She is hungry. She is hungry. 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 She is hungry. Оның қарны ашты. Әйел адам. Оның қарны ашты. She is hungry. Енді жаңа айтып кеттік қой, бұл сөйлемді болымсыз қылайық. Болымсыз қылғанда қалай жасаймыз? Яғни болу етістігін бірінші орынға қоямыз, иә? Сонда оның қарны ашып тұр ма? Әйел адам туралы айтып жатырмыз. Оның қарны ашып тұр ма? Оның қарны ашып тұр ма? Is she hungry? Is she hungry? Is she hungry? Оның қарны ашып тұр ма? Келесі сөйлеміміз олар жаурады. Олар жаурады. Айтып көріңіздер, қалай болады? Олар жаурады. Олар жаурады. They, олар. Және they мен қандай болу етістігі қолданылады? Are. They are cold. They are cold. Олар жаурады. They are cold. Олар жаурады. They are cold. Олар жаурады. Енді осы олар жаурады ма? Сұрақ болсын келесі. Олар жаурады.
Келесі сөйлеміміз жаңағы болымды сөйлемді they are cold, олар жаурады. Сұраққа ауыстырамыз. Олар жаурады ма? Қалай болады? Яғни болу етістігін бірінші орынға қоямыз, иә? Сонда олар жаурады ма? Are they cold? Олар жаурады ма? Are they cold? Олар жаурады ма? Are they cold? Are they cold? Are they cold? Ол ер адам шөлдеді. Ол ер адам шөлдеді. He is ол білмеймін басқа сөзді. Қарнашты жазып жіберіппін ғой. Ол шөлдеді. He is thirsty. Ол ер адам шөлдеді. He is thirsty. Ол шөлдеді. He is thirsty. He is thirsty. He is thirsty. Қайталап отырыңыздар. Thirsty. Thirsty. Ол шөлдеді ма? Ол шөлдеді ма? Ойланып көріңіздер. Ол шөлдеді ма? Қалай болады? Бірінші орынға қоямыз, дұрыс. Is he thirsty? Ол шөлдеді ма? Is he thirsty? Сонда көріп тұрғандай, is бірінші орынға кетіп қалды, иә? Сен жаурадың. Сен жаурадың. You are cold. You are cold. You are cold. Сен жаурадың. You are cold. Сен жаурадың. Ал сен жаурадың ба? Сен жаурадың ба? Сен жаурадың ба? Are you cold? Are you cold? Сен жаурадың ба? Көрдіңіздер ме? Болу етістігі эмизғар сұрақ болғанда әрқашан бірінші орынға ауысады. Сонда бастауышпен to be болса, сұрақ болғанда to be алдыға барады, ал бастауыш екінші орында болады. Сонда сен жаурадың ба? Are you cold? Келесі сөйлеміміз кішкене көрейік. Дұрыс жауап бересі кішкене қиындау. Сендер жаурадыңдар. Көпше түрде келіп тұр. Сендер жаурадыңдар. They ма? Жоқ. They олар. Сендер қалай болады? Сендер you болады. Сонда you'дың екі мағынасы бар. You сен және you сендер. Сонда сендер жаурадыңдар. Тура үстінде жаздық қой, сен жаурадың. Тура солай жазылады. Бірақ мағынасы you'дың сен болмайды, ол жерде сендер болады. Сонда мағынасы өзгереді. Бір сөз болса да. Сонда сендер жаурадыңдар. You are cold болып қалады. Бірақ мағынасы сендер жаурадыңдар. Енді сендер жаурадыңдар ма? Көпше. Көп адамға айтып жатсыздар. Қонақтарыңыз келді. Және соларға жақсы ұйықтады ма деп солай сұрайсыз ғой түнде. Жаурадыңыздар ма деп. Жақсы ұйықтадыңыз ба? Are you cold? Are you cold? Are you cold? Are you cold? Осы you'ды біліп жүріңіздер, екі мағынасы бар. Келесі. Біз көңілсізбіз. Біз көңілсізбіз. Яғни мұңайып. Біз мұңайып жүрміз. Қалай болады? Көңілсіз болу. Орысша грустный дейді ғой. Мы грустные. Біз көңілсіз болып жүрміз. We are sad.
We are sad. We are sad. Қалай? Біз көңілсіз болып жүрміз ба? Біз көңілсіз болып жүрміз ба? Сұрақ сұрап жатырмыз. Are we sad? Are we sad? Are we sad? Біз көңілсіз болып жүрміз ба? Сонда ойға етістік жапанады. Ол, яғни бұл жерде зат болмаса, бір жануарға айтып жатырмыз. Қандай нені қолданамыз? Есімдікті. Итті қолданамыз, иә? Ит. Мысалы, мысығымыз бар, ол өте батыл. Сонда, ол батыл деп қалай айтасыз? Ол батыл. Ол еш нәрседен қорықпайды. Ол батыл. Ол батыл мысыққа қатысты. Сонда, ол батыл. It is brave. It is brave. It is brave. Ол батыл. Ол батыл ма? Сұрақ. Қалай болады? Ол батыл ма? Is it brave? Is it brave? Ол батыл ма? Is it brave? Ұмытпаймыз, қазір бүгін эмизардан кейін тек қана сын есімдер келіп жатыр. Сын есімдер. Келесі сабақта зат есімдерді қоямыз. Бүгін тек қана adjective сын есім. Brave, sad, cold деген сияқты сөздер, оның бәрі adjective сын есімдер. Сонда жалғастырайық. Мен шаршадым. Мен шаршадым. Қалай айтасыздар? Ойланып көріңіздер, айтып көріңіздер. Мен шаршадым. Мен. I am tired. I am tired. Tired деген шаршадым деген. Бұл жерде маңыздысы ed бар. Ойлап қалмаңызда бұл өткен шақ деп. Себебі идея өткен шаққа жалғанады. Бірақ бұл жерде бұл просто кездейсоқтық жағдай. Ed мен сын есімдер келе береді. Tired, scared, frightened деген сияқты. Ол жерде өткен шақ емес, ол просто сын есім, ол етістік емес. Бұл етістік емес. I am tired. Мен шаршадым. Мен шаршадым ба? Мен шаршадым ба? Қалай болады? Мен шаршадым ба? Am I tired? Am I tired? Мен шаршадым ба? Олар қарны ашты. Олардың қарны ашты. Олардың қарны ашты. Және байқасаңыздар, ағылшын тілінде тура тікелей аудармаймыз. Олардың іші, олардың қарны, яғни орган. Ашты деп солай аударып жатпаңыз. Their stomach, intestines. Ашты деп солай. Жарай ма? Тікелей аударуға болмайды. Сонда олардың қарны ашты. They, олардың қарны ашты. They are hungry. They are hungry. Олардың қарны ашты. Келесі. Олардың қарны ашты ма? Қонақтарыңыз. Құдаларыңыз келіп жатыр соларда. Солардың қастарынан кетпейсіз, соны сұрап жатырсыздар, иә? Олардың қарындары ашты ма? Қасында жүрген кісілерде. Қалай? Олардың қарны ашты ма? Are they hungry? Are they hungry? Are they hungry? Олардың қарны ашты ма? Келесі. Ол қорықты. Болмаса, ол қорқады. Ол қорқады. Ол қорқады. Ер адамға. Ер адам. Ол қорқады. Дұрысы. He is scared. He is scared. Ол қорқады. He is scared. Ол қорқады. Ол қорқады ма? Сұрақ сұрап жатырмыз. Ол қорқады ма? Қалай айтасыздар? Ол қорқады ма? Is he scared? Is he scared? Ол қорқады ма? Is he scared? Is he scared? Ол қорқады ма?
Келесі сөйлеміміз. Олар ашулы ма? Олар ашулы ма? Бір ойынды білесіздер ме? Құстар ұшып жүретін, сол жерде сол сөз кездеседі, егер де білмесеңіздер. Ашулы. Ашулы құстар ұшып жүреді ғой. Қызылы бар, көгі бар. Сонда олар ашулы ма? Are they angry? Олар ашулы ма? Are they angry? Are they angry? Are they angry? Олар ашулы ма? Are they angry? Олар ашулы ма? Болымдысы қалай болады? Олар ашулы. Олар ашулы. Артық етпейді, қайталанса. They are angry. They are angry. Олар ашулы. Біз қорықпаймыз. Біз қорықпаймыз. Біз қорықпаймыз. We are not scared. We are not scared. We are not scared. Біз қорықпаймыз. Сендер қорықпайсыңдар. Сендер қорықпайсыңдар. You are not scared. You are not scared. You are not scared. Сендер қорықпайсыңдар. Бұл жерде байқасаңыздар, мен кейбіреулеріңіз не үшін aren't деп жатқан жоқ, isn't деп жатқан жоқ деп ойласаңыздар, мен бұл жерде бұл бастапқы басынан бастап жатқан енді ғана аяғына тұрып жатқан кісілерге арнап жасап жатыр. Сол үшін бұл жерде ондай движняк әлі жоқ, үлгересіздер әлі. Қосамыз, қиынырақ қыламыз бәрін. Движняк деп қояды. Pardon my Russian. Келесі. Ол, мысалы, ит. Мысық қарны ашқан жоқ, е? Мысыққа біз ет деген есімдікті қолданамыз сонда. Ол, мысық, яғни қарны ашқан жоқ. Ол, мысық, қарны ашқан жоқ. Жануар, хайуан. It isn't hungry. It isn't hungry. It isn't hungry. Олар батыл емес. Храбрый ғой, батыл. Олар батыл емес. Айтыңыздар, қалай болады? They are not brave. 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 Келесі сөйлеміз. Мен ашулы емеспін. Мен ашулы емеспін. I am not sad. Or I am not angry. Ашулы. I am not angry. I am not angry. I am not angry. I am not angry. So, достар, осы бүгін жаңадан келген сөздер болса жазып алыңыздар. Мен неге комментарияда, яғни мына видеоның описаниясында осы сөздерді қосып жіберемін. Сол пайдалы болсын, тоқтамаңыздар, пікірлеріңізді білдіріп кетіңіздер. Like, subscribe and comment. Take care.